Мен Олжан Нұғман киім дизайнері. Сіздермен әмбебапты, полусолнце, бір тігісті белдемшені қалай пішуге болады, сол туралы бөліскелі отырмын. Полусолнце белдемшенің төменгі жағы өте кең емес, сондықтан да ыңғайлы және оны әртүрлі матадан тігуге болады. Бұл қарапайым белдемше әдемі көрінеді және күнделікті өмірде де мерекелік шараларға да киюге жарайды. Әлбетте, тігілген матаға байланысты. Белдемшені жеңіл матадан, тығыз матадан тігуге болады. Бұл белдемшені пішу өте оңай, сіз матаға тікелей кесуге болады, лек аласыз. Жаңадан тігіп үйреніп жүрген қыз-келіншектер үшін бұл өте қолайлы. Сіз белдемшені пішу үшін өзіңізді өлшей аласыз. Тек белдемше ұзындығын өлшенгенде тіке тұру керек. Еңкеймеңіз, әйтпесе ұзындық дәл өлшенбейді. Сондықтан айна алдына тұрып, таспаның ұшын қандай деңгейде түсіретінін қадағалап отырғаныңыз дұрыс. Бізге қажетті өлшемдер бел айналымы және белдемшенің ұзындығы қажет. Бізде бұл манекенде біздің бел ұзындығымыз 60 сантиметр, ал енді белдемшенің ұзындығы бізде 95 сантиметр етіп аламыз. Бұл белдемшенің етегі ерекше болады. Артқы жағы ұзын, алдыңғы жағы қысқа. Бұл жаңағы ұзындығы, артқы жағының ұзындығы шрифті болады. Бірақ та осы нұсқада шрифтің ұзындығы қысқа. Сіздер өздеріңіз қалаған ұзындықтарыңызды матаның ұзындығына байланысты ала аласыздар. Бұл жерде 4 бұрышты бізде матамыз. Матаны диагонал бойынша 3 бұрышты етіп бүктейміз. Матаны диагоналды бойынша 45 градуспен бұрышты етіп жартылай бүктейміз. Назарларыңызға көргендей. Бұл матаны мұқият түзейміз. Қатпарлар болмауы қажет. Қыртыстар болмауы үшін. Белдемше полусолнце болғандықтан біз бел айналымын екіге бөлеміз. Бұл жерде бел өлшемі жаңағы манекенде 60 болғандықтан оны екіге бөлеміз де 30 сантиметр бел өлшемі болады. Бірінші доға бұл бел сызығын белгілейміз. Бірінші доға бел сызығын белгілейміз. Ол үшін жаңағы сантиметрлік таспа бізде беліміз 60 болғандықтан оны екіге бөлеміз, сонда 30 болады. Біз 30 санын жаңа бұрышқа қойып белгілейміз. Бұл өте оңай, жаңа өзіңіз осылай 2 сантиметр таспаны екі жағына қоясыздар, екі жағына белгілейсіз. Мына жағына белгілейміз, екінші жағына белгіледік. Содан кейін белгілеп болғаннан кейін біз мына бұрышты екі арақашықтықтарын өлшейміз. Бұл жерде біздің арақашықтық 40 болды. 40 сантиметр етіп бұл бұрышқа біз өлшеу бойымен белгілеп шығамыз былай. 1, 2, 3. Осы енді бірінші доға біздің бел сызығымыз. Осы сызықтар бойынша біз доға сызығымызды бір-бірлеріне қосамыз. Қосамызда тағы да өлшейміз, тағы да тексереміз. Жаңа 30 сантиметрімізге қосымша 1 сантиметр қосып, тігіске 31 сантиметр екенін қадағалаймыз. Бұл жерде тігіспен 31 сантиметр шықты. Енді осы бел сызығын біз қазір кесеміз. Кесіп алдық, бұл бізде бел сызығы. Енді бізде жаңа айтқандай, бұның артқы жағы ұзын, алдыңғы жағы қысқа болады. Екінші доға бізде етек сызығы болады, етек сызығы. Етек сызығын бізде артқы жағы ұзын, шлицасы ұзын болғандықтан, біз бұл матамызға сәйкес 95 сантиметр етіп аламыз. Бізге 95 сантиметр етіп алғанда, бізде сол матамыз соған жетеді. 95 сантиметр етекті белгіледік. Егер алдыңғы бой қысқа деп айтылды жаңа, бізде алдыңғы бойға модель бойынша 50 сантиметр қалдырдық.
Енді осы ел алдыңғысы 50, артқы бойы 95 сантиметрге, тағы да төменгі тігіске 1,5-2 сантиметр қосуларыңызға болады. Бұл қазір біздер көзбен белдемше полусонцы болғандықтан жаңа белді айналымын екіге бөлдік. Бұл жаңағы бұрыштан белгіледік. Артқы бойда бір тігісті және замок болады. Енді жаңа модельге байланысты белгіленгеннен кейін біз кесіп аламыз. Кесіп алғанда алдыңғы бойды жаңағы дүзу етіп қия бастаймыз да, сөйтіп жаңа ерек сызықтармен төменге артқы етектің ұзындығына дейін өзіміз көзбен қиып шығамыз. Біз қиып шықтық. Көріп отырғандай, бұндай қарапайым белдемше қиюдың ешқандай қиындығы жоқ. Күрделі есептеулер мен формулаларды қажет емес. Оны сіз жарты сағатта тіпті тезірек пішуіңізге болады. Енді біз жаңа кескен белдемшемізді манекенге тексереміз. Енді біз белдігін пішеміз. Белдік бізге таза жаңағы ені 3 сантиметр, оған 1 сантиметр тігіске, екі жағынан да 1 сантиметр болады. Сонда біздің жаңағы белдігіміз 60 сантиметр болса, осындығы біз екі жағына 1 тігіске сантиметр қосып 62, ал еніне 5 сантиметр береміз. Енді қазір оны кесеміз. Белдік бізде дайын. Бұл белдік ұзындығы 62, ені 5 сантиметр етіп пішіп қиып алдық. Қиып алған белдігімізді екі дана, оны желімді матамен желімдеп қатырмалап, оны жаңа екеуін қосып біздің белдемшемізге тігулеріміз керек ары қарай. Біздің полусонцы белдемшесі дайын. Арты ұзын, алдыңғы бой қысқа, өте ерекше, әдемі болып қиылды. Енді тек тігу ғана қалды. Сіздің белдемшеңіз әдемі және сәтті тігілуіне тілектеспін.